Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Әсем. Бүгін сіздермен күнделікті және мерекелік дастарханға арналған өте дәмді шығатын ас дайындайтын боламыз. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Барлық қажетті заттарды описание бөліміне жазып кетемін. Ең алдымен пиязымызды блендермен немесе мясорубкамен майдалап, жақсылап өткізіп алатын боламыз. Егер сіздерде блендер болмаса, мясорубкамен де өткізсеңіздер болады. Пиязымызды осылай блендермен өткізіп, видеода көрсетілгендей етіп өткізсеңіздер, фаршқа салған кезде ешқандай су қоспай-ақ өте жақсы араласатын болады. Видеода көргендеріңіздей пиязымыз өте жақсы айналып шықты, ешқандай түйіршіксіз. Келесі қалауыңызша тұз және бұрышымызды салып, оның үстіне бір жұмыртқамызды салып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Жақсылап араластырғаннан кейін видеода көрсетілгендей етіп форма жасап орналастыратын боламыз. Келесі картошкамызды турайтын боламыз. Видеода көрсетілгендей етіп форма жасап барлығын орналастыратын боламыз. Сәбізімізді турайтын боламыз. Мен ұзынша етіп турап шықтым. Сәбізді турау міндетті емес. Егер сіздерде тәтті бұрыш, яғни сладкий перец болатын болса, негізі орнына соны қоссаңыздар да болады. Сонда дәмі шығып, ерекшелеу шығады. Менде тәтті бұрыш болмағандықтан қостым. Келесі қызанағымызды турайтын боламыз. Видеода көрсетілгендей етіп, сопақша етіп турап алып, барлығын орналастырып шығатын боламыз. Мінекей қыздар, біз барлығын турап болды. Қарапайым ғана жасалынады. Келесі соусын дайындайтын боламыз. 1 стакан суға тұзымызды салып, шамамен 1,5 ас қасықтай салатын боламыз. Оның үстіне үккіштен өткізілген сарымсағымызды салатын боламыз. Егер сіздерде үккіш болмаса, онда қолмен де турап салсаңыздар да болады. Келесі томат пастасын салатын боламыз. Шамамен 1,5 ас қасық саламыз. Барлығын жақсылап салғаннан кейін араластырып алып, дайындап алған асымыздың үстіне құятын боламыз. Жаймен де барлық жеріне тегізе отырып құятын боламыз. Байқасаңыздар, менің ыдысым сәл төмендеу болып қалды. Егер сіздерде шұңғылдау ыдыс болатын болса, соған салсаңыздар болады. Шұңғылдау ыдысқа салатын болсаңыз, төгілмей ыңғайлы болып піседі. Келесі видеода көрсетілгендей пергамент қағазын бүктеп алып, барлық жеріне жабатын боламыз. Егер де пергамент қағазын жаппайтын болсаңыздар, онда духовканың ішіне барлық суы шашырап, картопымыз, етіміздің беті күйіңкіреп, әдемі болып піспей қалады. Сол себепті міндетті түрде пергамент қағазын жабуға кеңес беремін. Мінекей қыздар, 180 градуста 60-80 минутта пісіп шықты. Өте дәмі ерекше, жып-жұмсақ болып пісті. Сіздерге міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Егер де сіздерге рецепт ұнаса, мені жоғалтып алмас үшін каналыма тіркеліп, лайк басып, қолдау білдіруді ұмытып кетпеңіздер.